Бетперде телесериалын көріп үлгермедіңіз бе? Онда телехикаяны Хит ТВ сайтынан қараңыз. Ұзақ уақыттан бері сахнадан көрінбей кеткен әнші Бақыт Шадаева жаңа бейнебаянымен көрермендерді бір қуантпақ. Қазір өнер иесі қызу жұмысқа кіріскен. Айта кету керек, жаңа туынды бұрынғы бейнебаянынан мүлдем өзгерек. Себебі ондағы кейіпкерлер әншінің сахнада бірге жүрген үлгі алған халқымыздың сүйікті эстрада жұлдыздары мен актрисалар. Халықтың сүйікті әншісіне айналған әнші Бақыт Шадаева жаңа бейнебаян түсіруде. Бұл туындыда Роза Рымбаева, Нағима Есқалиева, Гүлнәр Байбосынова, Гүлнәр Дусматова сынды халықтың мақтаныштарын көре аласыз. Сценарий бойынша өнердегі қос құрбы жалындаған жастық шақтарын экраннан көріп, тәтті кездерін естеріне алады. Біз бүгін еңбектеніп жатырмыз, таңғы 6-дан басталған енді жиналысымыз. Мына сүйемкамыздың бір сюжеті бітіп отыр, сондықтан бір қуанышым көкірегімде, Құдайға шүкір. Өйткені енді барлығы ойдағыдай келіп жатыр, бүгін өте көңілді, сәтті күн. Бақыт Шадаева «Ұмытамын қалай» атты әніне түсіріліп жатқан туындының сценарийін режиссермен бірге ақылдасқан. Әннің авторы Камал Ермаханов болса, сөзін жазған Самат Базыханов. Бейнебаянның сәтті шығуына жақындарым да атсалысып жатыр деп ағынан жарылған әнші дайындық жұмыстарына да көп уақыт кетпегенін айтып қалды. Дайындыққа негізінде көп уақыт кеткен жоқ, барлығы әйтеуір осы алдымнан тыс шығып жатыр, Құдайға шүкір. Біраз реквизиттер жаңағы достарым, әйтеуір кімнің қолынан не келеді, барлығы әйтеуір көмегін беріп, осында бүгін барлығы шешіліп жатыр жақсы. Алдағы уақытта өз мерейтойына дайындалып жатқан өнер иесі көптен күткен альбомын да жарыққа шығарды. Ал жаңа бейнебаян бір ай уақыт аралығында көрермен назарына ұсынылады. Халық мақтаныштарымен бірге бір бейнебаянға түсу әр әншінің арманы, дейді Бақыт Шадаева. Менің осы клипімдегі бір ерекше қуанышты сәті ол енді өзімнің жағы бетке ұстар еліміздің мақтаныш сүйікті әншілерін басын қосып бір клипте түсіру деген енді бір әрбір әншінің ол енді арманы. Енді мен бүгін менің арманым орындалып жатыр, өйткені менің өзім сүйетін жағы осы әншілерге қарап еліктеп өскен мен бүгін мына өзімнің клипіме түсіріп жатқаным өте қуанып отырмын. Әрине еске алатын сәттер көп. 30 жыл болды мына сахнаға жүргенімізге. Сондықтан 30 жылды жаңағы еске алып, және қатар жүргеніме өзі қуанып, бүгінгі мына сол қуанышымды осы клиппен бөлісім келіп отыр. Түсірілім барысында халық әртісі Роза Рымбаевадан да бейнебаян жайлы сұхбат алудың сәті түсті. Бақыт біздің соңымыздан өсіп келе жатқан сіңіліміз ғой. Бала кезінде бізге көп ұқсағысы келетін. Қазір міне өзі Қазақстанға белгілі, әдемі, сұлу да сымбатты біздің әншіміз. Жастық шағын еске алып, алғашқы қадамын еске алып, бәріміз бірге сахнаға шықтық қой. Сол кездердегі альбомдардағы суреттерді көріп, бәріміз күліп алдық жастық шағымызды көріп, сол кезде киген көйлектерімізді көріп, сахнаны көріп, әрине бүгін басқа өмір. Сон Бақыт соны еске алып, сол барлығымызды еске алуға шақырыпты. Еске алып, мына құрдастары, достары. Осы жерде отырмыз демалып бір жағынан. Өнер жолында соңынан ілесіп, сахна төрінде бірге жүрген Бақыт Шадаеваға шығармашылық табыс тілеген Роза Рымбаева біздің арнамызға да ізгі тілегін білдірді. Хит ТВ телеарнасы біздің Қазақстанға белгілі, ең танымал, өзінің көрермені бар. Бұдан біздің халық көп жаңалықтар естиді, көптеген қызықты дүниелер көрсетесіздер. Мен шын жүректен сіздерге шығармашылық табыс тілеймін. Көрермендеріңіздің әрқашанда көңілінен шығыңыздар, қызықтыра біліңіздер. Керек болса әрқашанда кездесуге дайынмын Хит ТВ көрерменіменен. Ақ тілегіңіз үшін алғыс білдіреміз. Ал әншінің жаңа бейнебаяны халықтың көңілінен шығады деген сенімдеміз. Ұлжан Айнақұлова, Айбола Жекебай, Хедлайнер.